Қалқ бабаларымен сондай білімді данышпан болғандығын біз әрқашан айтып, мақтан тұтып, осыны кейін ұрпаққа жеткізуіміз қажет деп ойлаймын. Бәрекелді. Мына интернет желісінен тағы да бір сұрақ келіп түсіп отыр. Намаз оқымай ораза ұстауға бола ма дейді. Осы жөнінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти осы жақындаған баспасөз мәслихатында өте бір жақсы жауап берді. Сондағы жауабында бұл әлгінде біз хадисті айтып өттік. Намаз оқу, ораза ұстау, зекет беру, қажылыққа бару, бұның барлығы әрқайсысы жеке-жеке парыз екендігі жеткізіледі. Сондықтан біз намаз оқымайтын кісінің ораза ұстауға болмайды деген ол үлкен қателік. Сондықтан намаз оқысаңыз нұр үстіне нұр жақсы, ал енді намаз оқымай ораза ұстасаңыз намаз оқымағаныңыз өзіңіздің мойныңызда тұрады да ораза ұстағаны үшін ол сіздің міндетіңіз өтеледі. Сондықтан жалпы мұсылман болу әсте әсте деп жатады ғой. Сондықтан рамазаннан бастап кейін намазға келіп жатсаңыз иншалла өте үлкен жақсылық. Сондықтан ешқашан ешқандай қорқыныш жоқ, рамазан айында ораза ұстаған жақсы. Бәрекелді. Бүгін студиямызға осы бас имамымыз келді деп Алматы қаласын сұрақтар көбейсе керек. Және бір хабарласқан көрерменіміз бар екен, ол кісінің сұрағына жауап бере кетсеңіз. Сіз сұрағын сұрай беріңіз. Кеш жарық. Кеш жарық. Кеш жарық. Менің бір сұрағым бар еді. Үш уақыт дәрі ішіп жатырмын. Осы ораза ұстағым келеді. Ораза ұстап жүріп сол дәріні іше берсем бола ма? Рахмет. Мен бір кеңес берелім бұл жерде. Біз енді ол дәріні үш мезгіл күндіз ішеміз ғой. Осыны түнге уақытқа ауыстырсақ, сол үш уақыт дәріні күндіз ештеңе ішпесек жақсы. Сондықтан дәрі ішкеннің өзі күндіз ол ауызды ашады. Яғни тамақтан бір жұтым су өтетін болса, ол тамақ дәрі оразаны бұзған сияқты дәрі де соншалықты оразаны бұзады. Сондықтан біз ауыз ашқан уақытта бір дәрі, түнгі сәресінің уақытында бір дәрі ішетін болсақ, меніңше жаңағы күндізгі дәрі ішкен уақытты түнге ауыстырсақ, меніңше намазға осы қасиетті рамазан айындағы оразаға ешқандай кедергісі жоқ. Бізге сондай бір көп сұрақтар болып жатады жаңағы осы рамазан айындағы ораза туралы. Соның бірінде осы сұрақтар бізге жиі келеді. Сондықтан біз осы барша көрермен айтарымыз рамазанның яғни күндізгі жаңағы тәртіпті біз түнге уақытын ауыстырсақ болғандығы. Және де мына бізде ерлі зайыптылардың арасында өте көп сұрақ келеді. Енді жаңағы жыныстық қатынас өзі некелі әйел мен ердің арасындағы ол оразаны бұзады күндіз болса. Ал енді түнгі уақытта ол ешқандай оның біздің оразамызға кедергісі жоқ. Сәресі уақытына дейінгі, сондықтан осында ескерген дұрыс деп ойлаймын көрермендердің. Бәрекелді. Жалпы мына қазақ халқы өзі бір өнерлі сондай ақынымыз да бар, данышпандарымыз да бар ғой. Қазақ халқының ішінде көбінде жарапазан айтып жатады. Жаңағы рамазанмен құттықтап жатады. Бұған жалпы дініміз қалай қарайды? Жалпы әлем мұсылмандарын біз байқайтын болсақ, осы бір мұсылман елдеріне, мысалы Түркияға барсаңыз, тіпті Мысыр, Араб елдеріне баратын болсаңыз да, оларда осы Рамазан айы жақындағаннан оларда жаңағы мешіттерін, біз жаңа жылды қарсылағандай, олардың мешіттерін әсемдендіріп, мұнараларына жаңағыдай әртүрлі шамдарды іліп, жаңағыдай бір біріне сондай бір қуаныш сезіммен Рамазан айының келгендігін жеткізіп жататын болса, бізге де осы үлгі енуі тиіс деп ойлаймын. Өйткені біздің бабаларымыз соны жасады. Бабаларымыз әрбір жаңа жарапазан айту арқылы рамазан айын келгендігін, жарамазан айту арқылы жаңағыдай қайыр садақаның беру қажеттілігін, жаңағы рамазан айында зекеттің беру керек екенін осы бір ғана шумақ өлең арқылы жеткізіп отырды, есіне салып отырды. Сондықтан ол өте үлкен жақсылық. Тіпті мына көптеген кейбір мұсылман елдерінде бар, таңғы сәресінің уақытысында жаңағы көшелерді азан қазан қылып барабанды соғып дабыл қағып сәресіге оятып жатады. Біздің елде мүмкін енді ол бір ерсі шығар, енді түнгі біздің ұйқымызға неге оятын деп мүмкін. Ал ол елде де толық мұсылман елі ораза ұстайтын болғандықтан оларға ол қуанып мені сәресіге оятты деп соған шығып бір жаңағыдай тиын тебен беріп қайыр жасап жатады. Сондықтан бұл біздің бабаларымыздың діндарлығы, бабаларымыздың сол уақыттың өзінде рамазан айындағы әрбір артықшылықты өлең арқылы жеткізуінің бір үлкен жақсылық өсиеттердің бірі деп біз түсінеміз. Сондықтан бұны меніңше жалғастырған дұрыс. Бәрекелді. Жалпы христиандардың рождествосында өздерінше алдын ала дайындалып немесе жаңа жылға дайындалып жатқан сияқты біздің мұсылман әлемі де рамазанға сондай үлкен қуанышпенен дайындалады дейсіз ғой. Әрине. Алла разы болсын.
көрермеміз бар екен және хабарласқан. Сіз тікелей эфирде сұрағын сұрай беріңіз. Саламу алейкум. Алейкум салам. Саламу алейкум. Алейкум салам. Мен мына жұма күні мұбарак болсын. Амин. Мен Тақтақ мешітіне көбірек барушы едім. Сонда ана жылдары сұрақ қоятын мынау Рамазан айының кезінде, ораза кезінде жуынуға болады ма күндіз деп. Мынау азамат жуынуға болады деген тезістен. Бүгін бүгін Тақтақ мешітіне айтты, вообще жуынуға болмайды деді. Сонда қалай бұл басында былай, бетін былай кішкене бір чайынып алса мынау дегенде жағдай болмайды деген кезде. Рахмет, алла разы болсын. Рахмет сұрағыңызға. Бұл жерде тағы бір үлкен қуанышпен айтқым келеді. Жалпы Тастақ мешіті Төлебей көшесінің бойында орналасқандықтан біз сол Тастақ мешітінің атауын ауыстырғандығымыз. Яғни Тастақ мешітінің атауы Төлебей атамыздың атына берілді. Сондықтан Төлебей мешітінің жамағаты болса, иншалла бұдан былай жерде солай айтып жүріңіз. Екіншіден жалпы Рамазан айында ауызда бұзатын көптеген амалдар бар. Соның бірі жаңағыдай рахаттанып, бір жаңағы моншаға түсіп, немесе жаңағы ваннада жатып, соның бір рахатын сезіну, ол Рамазан айында оразаны бұзады. Сондықтан бұл жерде осыны біз жақсы аңғарғанымыз дұрыс. Ал енді біздің қадір тілім айтқан душты, төбемізден бір шайыны бітуге, ол ешқандай намазға, Рамазан айының оразасына ешқандай кедергісі жоқ. Сондықтан біз жеткізгіміз келеді. Ол ешқандай мүмкін дұрыс түсінбеген қалған болуы мүмкін жамағатымыз. Мүмкін толық айтылмай қалуы мүмкін. Сондықтан осыны ескеріңіздер. Рамазан айында төбемізден құйылған су, бір шайыны біткенге, оның ешқандай біздің оразамызға кедергісі жоқ. Бәрекелді. Ұялы телефонмен хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сұрағыңызды сұрай беріңіз. Алло, ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Мен сұрайын дегенім, я айта беріңіз, сұрақ сұрай беріңіз. Мынау осы ораза ұстайтын өзі мұсылмандық қауымдар, олар міндетті түрде бес уақыт намазы болу керек па? Жақсы сұрағыңыз, рахмет. Біз әлі күнде жауап бере өткендей, Рамазанның намазы, Рамазанның оразасы өз алдына бір жеке парыз. Намаз оқу ол бір жеке парыз, сондықтан бір-біріне қатысы жоқ. Сондықтан намаз оқып тұрып ораза ұстаса өте жақсы. Ал енді намаз оқуға мүмкіндігі жоқ, бірақ Алланы бір деп таныған, Алланың разылығы үшін ораза ұстаймын деген кісіге ешқандай кедергі жоқ. Рамазан оразасын ұстаған өте жақсы. Бәрекелді. Биыл пітір қанша теңге болып жатыр? Бұл енді пітір садақасы биылғы жылдың тағы бір ерекшелігі. Бұрындары біз әр өңірде батыс аймағы бір бөлек, солтүстік Қазақстан облыстары бір бөлек баға бекітіп жататын. Биылғы жылы осы барлық Қазақстанның әрбір аймағының имамдары толық осы жерде жиналып, Қазақстан бойынша бір бағаны белгіледі. Яғни 2 килограмм ұнның бағасына есептеу арқылы 150 теңге деп бекітілді. Сондықтан Рамазан айының басталған алғашқы күнінен бастап Рамазан айт намазына дейін берілетін садақаны естен шығармай, мүмкіндігінше 150 теңгеден жан басына садақа берген дұрыс. Жалпы пітірді Рамазанның бірінші күнінен бастап қай уақытқа дейін берулеріне болады? Рамазан айт намазына дейін, яғни 8-ші тамыз таңғы 7-де айт намаз оқылатын болса, сол айт намазына дейін берсе, иншалла дұрыс болады. Алла, және бір сұрақ, пітірдің көлемін, мөлшерін белгілеген кезде оны кімдер белгілейді және қалай белгілейді? Бұл енді Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының арнайы ғұламалар кеңесі бар. Сол жаңа бүкіл Қазақстанның әрбір аймағынан бекітілген осы ғалымдардың отырысы арқылы және де осы Қазақстанда әрбір өңірдегі аймақтағы жаңағы бағаның есептелінуі арқылы бір ортақ тұжырымға келіп, осы ортақ баға 150 теңге бекітілді. Сондықтан бұл жалпы ғалымдардың бекіткен. Бұл жерде мәселе біз кейде тек қана осы бидаймен ғана есептеп жатамыз. Кейбір елдерде ол құрманмен де есептеледі.
құрманмен есептейтін болсақ, бұтыр садақаның құны тіпті жоғарылап кетеді, 2000-3000 теңгеге дейін кетіп қалады. Сондықтан біз енді осы халқымыздың жалпы осы бір Рамазан айындағы бұтыр садақасы уақытында берілсін, тым ауыр болмасын деген ниетпен осы бір 150 теңге осы орташа баға бекітілді. Сондықтан осы бағамен әрбір мұсылман адам Рамазан айындағы жағдайы жететін әрбір мұсылман адам беруге міндетті. Ал енді жағдайы жетпейтін кісіге ол 150 теңге мен шамам жетпейді дейтін болса, шынында жағдайы жетпейтін болса, ол адамға ол міндетті емес. Сондықтан осыны бір ескеруіміз керек біздің. Бәрекелді, рахмет. Және көрерменіміз бар екен хабарласқан. Сіз тыңдап тұрмыз, сұрақ сұрай беріңіз. Сіз тікелей эфирде сұрақ сұрай беріңіз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Алло. Я сұрақ сұрай беріңіз. Аға, жақсы, рахмет. Сіздерге қоятын сұрағым, менде атопиялық дерматит деп диагноз қойған. Сол диагнозбен дәрет алғанда су тигізуге болмайды дейді. Енді соны су тигізбей қалай таям алып жуына беруге бола ма, болмай ма, сол жайлы білейін деп. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Бағана сөз басында айтып өткен болатынбыз, шамадан тыс нәрсені Алла Тағала бізге жүктеген жоқ. Яғни әрбір құлшылықтың әрбір жағдайға байланысты жеңілдіктері бар. Яғни айтып өткеніңіздей, егер айдалада жүрсіз, су жоқ жерде таям соғу сияқты, егер ауру себеппен ол жерге су тигізбейтін болса, ол сол тұсына жаңа арнайы таям соғуға исламда жеңілдіктер қарастырылған. Сондықтан ешқандай қиналмау керек. Бұл жерде мысалы үшін намазды алып келетін болса, ол намаз өзі парыз. Ал енді намазды оқымай қою деген нәрсе, ол үлкен қателік. Яғни мен ауырдым, оқымай қоямын десе болмайды ол. Яғни намазға парыз етілді ме, оны тұрып оқи алмайтын жағдайда болса, отырып оқысын. Отырып оқи алмайтын жағдайда болса, жатып оқуға, тіпті көзінің ишарасымен оқуға бізге бұйырды. Сол сияқты Рамазан айының оразасында біз сондай бір жеңілдіктерін, біз мүмкіндігін пайдаланамыз, бірақ толық біз осы Рамазан айынан біз босатылдық деген ондай ұғым болмауы тиіс бізде.